Елімізде бірінші наурыздан бастап кадрлық резервке іріктеу басталады. Жобаның негізгі мақсаты жас басқарушылардың өңірлік пулын қалыптастыру және аймақты дамытуға талантты жастарды тарту. Аталған жұмыстарды әр облыстың республикалық маңызы бар қаланың, Астананың кадр комиссиясы жүзеге асырады. Сондай-ақ іріктеуге 35 жасқа дейінгі жоғары білімді әрі 3 жылдық еңбек өтілі бар ел азаматтары қатыса алады. Іріктеу аймақта 6 салалық бағыт бойынша жүзеге асады. Атап айтқанда, іріктеу индустрия және өнеркәсіп, экономика және қаржы, әлеуметтік сала, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және инфрақұрылым, агроөнеркәсіптік кешен және жер қатынастары және де соңғысы цифрландыру бағыттары бойынша жүзеге асырылатын болады. Өтініш берген кезде кандидат осы айтылған салалық бағыттардың бірін таңдауы қажет. Қазақстан Республикасының президенті тағайындаған адамдар, саяси қызметшілер, А корпусының мемлекеттік әкімшілік қызметшілері, президенттік жастар кадр резервіне алынған адамдар өңірлік резервке қатысуға жіберілмейді. Жалпы іріктеуді өткізу бірнеше кезеңдерді қамтитын болады. Оның ішінде құжаттарды қабылдау кезеңі, заңнаманы білуге арналған тестілеу кезеңі, жеке қасиеттерін бағалауға арналған тестілеу, құзыреттерді бағалау ассесмент өткізу кезеңі және комиссиядағы құрылымдық сұхбат кезеңі өткізілетін болады. Осы кезеңдерді өткен кандидат резервке тіркелетін болады.